Өзіміздің оңтүстік Қазақстан облысында да ахуал аса жақсы болмай тұр. Отырар ауданына қарасты Маяғым ауылы тұрғындарының дегбірі қашты. Аяз түсіп, ауыл іргесінен өтетін дария мұз құрсанып, елді мекенге қызыл судан қауіп төнген көрінеді. Өзен су арнасынан тасып, ауылға 1-1,5 шақырымдай жерге таяп қалған. Осы өңірдегі тілшіміз Ғани Қалмаханов телефон арқылы хабарлайды. Сырдың бойына қоныстанған Маяғым ауыл тұрғындарының үреймен күн кешіп жатқанына аптаға жуықтады. Күннің күрт суығанынан зарияның елді мекен тұсындағы 7 шақырым жерінің мұз болып қалған кемерінен асқан су ескі арнаны қуалап ауыл іргесіндегі 1-1,5 шақырым жерге жайылған. Қазір Маяғым ауылының тұсында 20-ға жуық техникамен 200-дей адам жұмыс істеп жатыр. Олар жаз кезінде қазылған арық асыздары мен құлақтарды бекітуде. Сондай-ақ Көксарай су реттегішіне жіберілетін судың көлемі де көбейтілді. Қазір қоймаға секундына 400 текше метр су жіберіліп жатыр. Жергілікті билік пен төтенше жағдай қызметкерлерінің айтуынша, әзірге үрейленуге қауіп жоқ. Арнаның бетіне тұрған сеңді жару үшін арнайы мамандар мұздың қалыңдығын өлшеп жатыр. Оңтүстік Қазақстаннан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық арнасы.